армысыздар көрірмен, ақтөбелік мұнайшылар лайықты ембегі ақы талап етуде наразылығын айтқан жұмышылар аштық жариялағаны айтылып жатырып. ақтөбелік мұнайшылардың сұрауына компания басшылығының жауабы бар ма бірге тарқатайық апта басында ақтөбенің темір ауданындағы кен орнның жұмысшылары лайықты ембегі ақы талап етіп наразылыққа шықты жұмысшылар арасына күн салып аштық жариялағанынан құлағдармыз ақтөбелік мұнайшылар мәселені шешу үшін ел президенті қасым жомарт тоқаевтан қолдау сұрап үндеу жолдады мәселені жіті тексеріп бағалау үшін арнайы тексеру комиссиясын жіберуді сұрады Оғанда да өңір билігі 26 қаңтарда арнайы комиссия құрып компанияда тексеруді бастаған ақпарат бетінен оқыдық нәтижесін көрерміз ақтөбелік мұнайшыларды аштық жариялауға дейін апарып отырған не жұмысшылардың талабы жалақыны 100%-ға көтеру қара жұмыстан қолға тиер жалақы 130-150 жүз елу мың теңге шамасында дейді мұнайшылардың айтуынша ақы, дәрігер мұғалімдердің жалақысынан да тіпті ақыдан да төмен деп отыр жүз жұмысының жұмысшының орташа жалақысы 140 қырық мың теңге қазір ойлап қалуы мүмкін қазақстан бұлар 200 жүз мың алды неге бұл халық көтеріліп жатыр деп екі жүз мың жақсы ақа емес деп бл жақта 200 жүз мың біреуі де алмай алайда бұл елдегі белді кен орының бірі бола тұра басқа компаниялармен салыстырғанда еңбекақы тым төмен екенін айтып мұнайшылар налып отыр пандемия тұсында азық түлік бағасының шарқтаған, тапқан нәпақа қарапайым қажеттілікке жетпейтінін алға тартыпты шыны керек апталдай азаматтардың табысы осынша төмен болуы қалай экономикасы қара алтынға жәутен деген елде мұнайшының күйі осылай деген де есту құлаққасын екен иә ақтөбелік мұнайшылар еңбектің әділ төленуінен бөлек компания басшылығына басқа да орынды талап қойған екен 200-ге жуық мұнайшы жалақыны былай қойғанда қара ембекке лайықты жағдай жасалмаған айтып отырып. ал жұмысшының күйін күйіттейтін кәсіподақтың қауқары шамал болса керек вахталық әдіспен келетін жұмысшылардың жатақханасы жайсыз екен әу бастан бұл жатақхана әрі кетсе елу адамға шақталған ал шын мәнінде аядай жерде үш жүз жұмысшы тұрақтайтыны айтылған сыймағаны вагондарға жататын рас болса онда жұмысшының жағдайы ғана емес құқығы да оңбай тұрған емес пе мұнайшылар жатақхананың орналасқан жері кен орнына тым жақын дейді кен орнына жақын болғандықтан ауасы газ бен күкіртке тол деп алаңдаулы сондықтан жатақхананы өндірістен алшақтау жерге көшіру сынды орынды талап қойыпты одан қалды асқана, дәретхана жуынатын орында 300 адамға шақталмаған жұмысшыларға берілетін тамақтың сиқы оңбай тұрса керек тағамында еті жоқ нәрі жоқ таңдау жоқ берген асты шеміз дегенді айтыпты ал наразылыққа шығуға түрткі болғаны компания басшылығының әу бастан жұмысшы талабына құлақ аспауы деп ұқтық қаңтардың 12-сінде компания басшылығына қат жолданғаны бейне жазбыда айтылады жұмысшылардың айтуына қарағанда жалақы өсіруге компания басшылығы келіспесе керек одан кейінгі ақпараттарда қытайлық басшылық жалақыны 20% пайызға өсіруге үшінші разрядты алып тастап еңбек ақыны осылайша жоғарылатуға дайын екен айтқан екен бірақ жұмысшылар бұл ұсынысқа келіспейтінін бірден кесіп айтқанын естідік мәселе әлі талқыда шыны керек егер жалақы 130-150 мүмінің мыңның маңайы болса 20% пайыз жұмысшының қалтасына жұғында болмасы анық шыны керек қытайлық басшылықтағы компания қазастандық жұмышының жағдайын неге аяғасты қылған шетелдік компаниялар елде қызмет етсе ең алдымен осы елдің азаматының жайын ойлауы тиіс емес бұл осыған дейін сан мәрте айтылып көтеріліп келе жатқан тақырып тіпті бұлтыр президент шетелдік компанияларда қазастандық жұмышының жайы реттелуі тиіс дегенді айтты емес пе сөздің түйіні елде отырып еңсеміздің түскені дұрыс болмас арнайы комиссия тексеруін аяқтап жұмышы талабы орындалуына тілектеспін ол жайында алда айтармын атамекен бизнес арнасының ютубтағы парашасында пікір жаза отырыңыз көрермен аман болайық